кейбіреулердің осындай бір джихад мәселесінде қолданып жатқан әдістеріне бір жауап ретінде айтатыным бауырлар, исламда рас, ол джихад бар болғанмен оның ше білесіз ба, қанша шарттары тұр. Қанша нәрселерді ең үлкен бір шарты мысал ең жоғарғы дәрежедегі джихад болатын болса оған әмірші керек, халиф болу керек. Ал ондай халиф сайлану үшін шура, яғни мұсылмандардың ғұламаларының кеңесінен тұратын үлкен кеңес болу керек. Ғұламаларының сол жерде ол кісіні басқа ғалымдар ғалым деп таныған ірі-ірі әлісіннаның ғалымдарынан кеңес болып, солар бізге бір әмірші керек екен деп, сол әміршіні сайлап қол беріп, міне содан кейін әмірші шешет. Оның өзінде сол джихаттың өзі мысал тосықтар, мауания деген сөздер бар, тосықтар бар, солардың ішінде маслахат деген сөз бар. Яғни мұсылмандардың маслахатул ислам, исламның дамуына бір пайда нәрсе бар. Егер сол исламның дамуына пайдасыз болса, халиф соғысуға ақысы жоқ. Мысалы, сол соғыста исламға бір қандай да бір зиян келетін болса, мұсылмандарға бір қандай да бір зиян келетін болса, ол соғысуға ақысы жоқ. Сонан соң кінәсізді де, кінәліні де бәрін ішінде бірге өлтіре беруді қайдан тапты, иә? Ойлаңызшы, олар бәрін қатарынан қырып бара жатыр. Христиан ұстап алады, басын кесіп тастайды, қатырдық дейді. Әйелдерді өлтіре салады. Тіпті соғысқа қатыспаған бір адамдарды сен қай жағындасың дейді, сол жерде өлтіріп тастайды. Жүздеп, мыңдап адамдарды кәдімгі үлкен ор қазақта жатқызып қойып басынан атып шығып жатыр мысалы. Енді ойлаңыз, осыны көрген бір адам келіп, ой, ислам деген қандай тамаша дін екен, мен қабылдайын бұл дінді деп айта ма? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұнафиқтарды өлтірмеген тарихта. Мұнафиқтарды өлтірмеген. Мұнафиқтардың ең басшысы Мадинада пайғамбардың тұрған жерлерінде тұрған. Сонда неше сахаба келіп, қылшын шығарып Расулалла, бұйыршы мен басын қағып алайын деген кезде Мұхаммед өзінің жанындағыларды өлтіріп жатыр. Мұхаммед өзінің жанындағы тұрғындарды өлтіріп жатыр деген сөз шығады фитнадан қорыққан. Қазіргі мен мұсылман мемлекетімін деп өзін жариялаған топ барлығын қырып бара жатып басын жұлды. Оларға бәрібір да ешқандай құндылық жоқ. Наша сататынын білесіздер ме? Солардың. Исламда сондай нәрсе бар. Не нәрсені пайдалану арам, сол нәрсенің ақшасы да арам дейді. Мысалы, сіз үйде доңыз бағып, мен өзім жемеймін мен о доңызды. Мен сатайын деп едім деп сауда қылсаңыз, ол адал болмайды. Доңыздың еті тұр да, мысалы, оны мен алмаймын, басқа біреулер алады, мен әшейін бағамда сатам, ол жақсы сауда болып тұр десе, ислам оған тыйым салады. Оны өзің жемесең де өзі арам нәрсе ма? Иә, арам нәрсе. Онда оның ақшасы да арам болады дейді. Ал шариғатта нашаны адал деген қай жерінен оқыдыңыз, қай жерден естідіңіз? Қай ғалым соны жақтады айтыңызшы. Ол мазхаб ұстану ұстанбаудан тыс нәрсе. Қай ғалым нашаны арақты адал деді? Арақ нашаның жанында бер жақта қалады ғой, бейшара болып қалады ғой, білесіз ба? Наша деген арақтың көкесі ғой, ол көкесі ол ар жағында тұрған. Адамды кәдімгі құл қылып, миын жоқ қылып жіберетін нәрсе ғой, шірк.